Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі мастер-класста біз осындай балетке тоқуды үйренетін боламыз. Тоқыманы бастамас бұрын менің каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Балетке тоқу үшін бізге осындай табан керек болады. Мен бұны өзім қолдан жасап алдым. Бұның жасалу жолы менің каналымда видеосы бар, немесе дайынын арнайы дүкендерде сатылады. Болмаса өздеріңіз табан тоқып алсаңыздар да болады. Және де менде тоқыма жіп 100% акрил, 100 грамда 300 метр, Нако бонбон инче деген жіп, өте жұмсақ әдемі жіп. Және мен крючок номер 3 крючокты пайдаланатын боламын. Бірінші қатарымызды бастаймыз. Осылайдан табаннан, ішкі жағы, сыртқы жағы. Осылай бір кез келген ілмектен өткізіп аламыз да табандағы жібімізді шығарамыз. Бізде бір ілмек. Енді тағы 2 ауа ілмегін тоқимыз. 1, 2. Жіпті ілеміз. Келесі ілмектен өткізіп, жібімізді тартып шығарамыз. Екеуін қосамыз. Тағы екеуін қосамыз. Тағы да келесі ілмекке өткіземіз. Екі ілмегін қосамыз. Екеуін қосамыз. Осылай накидті столбиктермен айналдыра тоқып шығамыз. Айналдырып осы жерге дейін тоқимыз. Міне бірінші қатарымыз осындай болды. Енді екінші қатарымыз 1, 2, 3 ауа ілмегі. Енді осы жерге тағы да 2 рет накидті столбик тоқимыз. Үшеуінің басы біріккен болу керек. Міне 1. Екіншісі. Енді осы үшеуін қосамыз. 2 ауа ілмегі. Бірінші, екіншіні қалдырып кетеміз. Үшіншісіне тоқимыз. Бірінші столбик. Екінші столбик. Үшінші столбик. Үшеуін қосамыз. 2 ауа ілмегі. Бізде осындай болып жатыр. Бірінші, екіншіні қалдырып кетеміз. Үшіншісіне тоқимыз. 1, 2. Үшеуін қосамыз. 2 ауа ілмегі. Осындай әдіспен айналдыра тоқып шығамыз. Міне біздің екінші қатарымыз аяқталды. Мына жерде біз 2 ауа ілмегін тоқып, осылайдан қатарды аяқтауымыз керек. Ол кезде біз мына жерге ауысып кетеді қатарымыздың басы, келесі қатардың басы. Сондықтан мен былай жасаймын. Сіздерге осы тәсілді көрсеткім келіп еді. Осылай аламыз да. Мына біздің қатардың басынан өткіземіз. Осылай бір накидті столбик тоқимыз. Сол кезде біздің қатардың басы осы жерде қала береді. Енді келесі қатар 3 ауа ілмегі. Үшеуін біріктіреміз. 2 ауа ілмегі. Осы мына екінші қатар сияқты тағы да 2 қатар тоқып шығамыз. Міне мен 2 қатар тағы да негізгі өрнекпен тоқыдым. Жалпы бізде толық 4 қатар тоқылды. Оның бірі накидті столбиктер болса, қалған үшеуі негізгі өрнекпен тоқылған. Енді мен 5-ші қатарды бастап келе жатырмын. 5-ші қатарда біз балеткидің алдыңғы
бөлігін формасына келтіре бастаймыз. Ол үшін осылай балеткейді қоямыз да алдыңғы 12 ұяшықты белгілеп аламыз. Ұяшық дегеніміз мынау біздің накидті столбиктердің ортасындағы бос орындар. Осылай 12-сін белгілеп алдым. Енді қысқартамыз. Ол үшін мінекей 3 рет накидті столбик, келесісіне мынау мына 2 ұяшықтың столбиктерін тоқып алдық. Енді осыны біріктіреміз. 2 ауа ілмегі, келесі, осыны қосамыз. 2 ауа ілмегі. Не осылай белгіленген жерге дейін тоқимыз. Міне осындай болды. Қысқартқан жеріміз 1, 2, 3, 4, 5, 6 ұяшық болды. 12 ұяшығымыз. Әрі қарай әдеттегідей тоқыдым. Мына жақтан келесі қатарды бастадым да, мына қысқартқан жерге келдім. Енді бұл жерде тағы да қысқартамыз. Біздің қосырланған ұяшыққа келдік. Енді мынаусын қосып аламыз. Осының барлығын қосамыз. Екі ауа ілмегі, 1, 2. Енді мына екеуін қосамыз. Екі ауа ілмегі, үшіншісін қосамыз. Сосын қатарды бітіреміз. Соңғы қатарымызға келдік. Алды. Соңғы қатарда біз накидсіз жай ғана столбиктермен тоқимыз. Ұяшықтарға тоқимыз. 1, 2, келесісіне 1, 2, 1, 2. Осылай мына жерге дейін тоқимыз. Міне біз алдыңғы бөлігіне келдік. Мына біздің 3 қысқартқан ұяшықтарымыз. Оның біріншісіне тоқыдым. Енді мынау 3 ортаңғы ұяшықты біріктіреміз. Ол үшін міне бірінші, екіншісі. Осылай үшеуін қосып аламыз. 3 ұяшықты. Сосын біріктіреміз да әрі қарай жай ғана столбиктермен тоқимыз. Сондай болды. Енді әрі қарай
накидсіз жай столбиктер тоқып кетеміз. Не, осындай болды. Енді осын алдына өзіңіздің қалауыңыз бойынша әсемдесеңіз болады. Мен осындай бантикпен әсемдейтін боламын. Алдына андай помпон, немесе басқа гүл, моншақ, брошкамен сәндесеңіз болады. Енді осындай вариант. Андай бантиктің тоқылу жолын келесі мастер-класста тоқып көрсететін боламын. Жіберіп алмас үшін менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Мастер-класс ұнаса лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.